Қазақстан десантшылары нысанын атуда мүлт кеткен бе? Интернационал жауынгерлер мен Нұротан жастар қанатының мүшелері не себепті қолдарына қару алды? Және құралайды көзге ататындар кімдер? Бұл туралы бағдарлама барысында толықтырып айтамыз. Бұл Астана түбіндегі 36-шы жеке десанттық шабуылдау бригадасы. Әскери бөлімнің сарбаздары маңызды объектілер мен тұлғаларды орғап, саяси және әскери шараларды бақылау үшін әскер қатарына шақырылғандардан жасақталады. Мұндағы десантшылардың күнделікті жаттығудан қолдары босамайды. Қару қолдану тәсілдерін меңгереді. Осылайша жауынгерлерді шыңдау үшін әскери бөлімде барлық жағдай жасалған. Заманауи тирдің ішінде түрлі қару-жарақтан оқ жаудыруға болады. Әскери бөлімдегі тир АК-74, винтовка мен Макаров тапаншасынан 50 немесе 100 метр қашықтықтан оқ атуға арналған. Бұл жерде камералар орнатылған. Нысананы көздеп, оны атқан соң, оқтың қай жерге тигенін бірден көруге болады. Түнгі уақытта ату шеберлігін шыңдау үшін арнайы лампалар қолданылады. Оружие приводится на месте, проводится стрельба, не ходя до мишени, мы можем здесь на экранах видеть, куда попадают и куда выворачивать, и как приводить оружие к нормальному бою. Также этот тир предназначен для стрельбы днем и ночью. Специальные лампы для ночной стрельбы. Міне осы тирдің ішінде десантшы жауынгерлер, интернационалист ардагерлер мен Нұротан жастар қанатының жас өспірімдері арасында нысанаға атудан жарыс өтті. Данное мероприятие приурочено 26-й годовщине вывода ограниченного контингента советских войск из Афганистана. Данное мероприятие... Бұл жара Ауғанстан жерінен 26 жыл бұрын кеңес әскерінің шығарылуына байланысты өтті. Бригада командирі ардагерлермен бірлесіп ұйымдастырған еді. Шараның негізгі мақсаты – соғыс пен оның зардабы туралы жастарға айту, патриоттық тәрбие беру және отан сүйгіштіктерін арттыру. Второй этап – это после обеда на 16 часов. На 16 часов провести патриотический вечер, круглый стол с жасулановцами. В школе «Жасулан» с участием афганцев, ветеранов локальных войн, десантников. И концертная программа, посвященная 26-й годовщине вывода войск. Чтобы данное мероприятие приурочено и направлено на то, что была война, что ее надо помнить, и должен быть патриотическое воспитание, любовь к родине. Бұл күні қарудың екі түрінен оқ атылды. Макаров тапаншасы мен Калашников автоматы. Тапаншадан 25 метр қашықтықтан нысанаға тұрып ату керек еді. Бұл жаттығуды орындау үшін әрбір қатысушыға үш оқтан беріледі. Ал автоматты қолына ұстағандар жатып, 100 метрден нысананы көздеу керек еді. Бұл жағдайда сарбазға бар жоғы 10 оқ беріледі. Базе нашей бригады проводятся соревнования, посвященные 26 годовщине. Ауғанстан жерінен әскердің шығарылуына байланысты өткен жарысқа алдын ала дайындалған сарбаздардан тұратын 7 команда қатысты. Макаров бір тапаншасы, Калашников автоматынан нысанаға оқ жаудырдық. Мен тапаншадан 3 оқ атып, 28 ұпай жинадым. Проводится стрельба из ПМ-1, АК-4 упражнение. Я непосредственно стрелял с пистолета. ПМ-1 выполнял, выбил 28 очков. Нысананы көздеу жарысында десантшы сарбаздар жеңіске жетті. Одан кейінгі екінші жүлделі орынға ардагерлер командасы орналасты. Олардың жасы үлкен болғанына қарамастан жас жауынгерлерді шаңғап тұрады дейді ұйымдастырушылар. Нам по 50 с лишним лет, но мы до сих пор в форме и готовы по первому приказу Верховного главнокомандующего. Біздің жасымыз 50-ден асты. Әлігінгі дейін тыңбыз. Бұйрық түссе болды, тәуелсіз елімізді қорғауға дайынбыз. Осындай жарыстарда қашанда 3-4 орыннан көрініп келеміз. Менің ойымша бұл ардагерлер үшін жақсы көрсеткіш. Калашников автоматынан атсақ кемінде 80 ұпай жинаймыз. Нысананы көздеу жарыстарын сарбаздармен қатар өткізіп тұруға келістік. Сака и стая, думаю, хорошая форма, почаще проводить, может быть, даже будем наравне с действующими стрелять. То есть, как говорится, опыт.
жарыс барысында белсенді болған интернационалист жауынгерлерде шеберліктерін паш етті. Олар кезінде Ауғанстан жеріндегі ұрысқа қатысқандар. Сол сұрапыл соғысқа 22 мың қазақстандық аттанған екен. Мыңдағаны еліне оралмаса, 1015 адам жарым жан болып қайтты. 21-і әлгінге дейін із-түзсіз жоғалғандар қатарында. Из этих 21 казахстанца, которые пропали без вести. 21 адамның үшеуі табылды. Оларды Шеучинск, Түркістан және Батыс Еуропада жерледік. Елді қорғау туралы бұйрықты мүлтіксіз орындаған ардагерлерді еске алу кештері жиі өткізіледі. Таким образом, мы отдаем дань уважения тем ветеранам, которые выполняли приказы Родины. И в течение 9,5 лет, проявляя свой интернациональный воинский долг, защищали нашу страну от возрождающего тогда мирового терроризма. Бүгінде оқшау әскери қақтығыстарға қатысушылар түрлі әскери патриоттық шараларға белсенді қатысып келеді. Биыл олар 55 түрлі акцияға қатысуды алдын ала жоспарлап қойыпты. Мы проводим акцию «Награда нашего героя». Если более 360 человек были награждены, но не получили, то сегодня... Марапат «Есін тапты» атты акцияны ұйымдастырып тұрамыз. Бүгінде 160 адамды осылайша таптық. Мәселен, Қарағанды тұрғыны өзінің марапатталғаны жайлы көпке дейін білмей жүрген екен. Енді Ресей Федерациясынан бір қатар марапаттарды жеткіземіз. Путиннің атынан ардагерлерге кеуде белгілері табыс етіледі. Мы из России эту награду привезем, и тогда посол России от имени господина Путина вручит эту боевую награду нашему товарищу. Интернационалист жауынгерлер осылайша өз мәселелерін өздері шешуге тырысады. Бәрінің тілектері бір. Әрқайсысы ашық аспан астында өз шаңырағын көтеруді қалайды. Было бы, конечно, для нас желательно, чтобы мы вспомнили и реализовали слова президента. Әрбір адам Ауғанстанға кетіп бара жатып қайтқан соң үй беріледі дегенге сенді. Біз сұрапыл ұрысқа 35 жыл бұрын аттанған едік, 26 жыл бұрын қайтып оралдық. Бірақ сол үйге көбі қол жеткізе алмай отыр. И близких. Это его прямая речь. Так вот, мы уходили на войну 35 лет назад и вернулись 26 лет назад, тоже думая о своем шанараке. Увы, к сожалению, не все этот кров получили. Оқшау соғыстар ардагерлері ашық аспан аясында деген сөз тіркесінің қадырын жақсы түсінеді. Өскелең ұрпаққа қан майдандағы ұрыс туралы қашанда айтып беруге дайын. Міне осындай кездесулерден соң жастардың елге деген сүйіспеншілігі оянады. 20 жастағы Султан алғаш рет қолына қару алды. Қол жеткізген ұпай саны да көп емес, бірақ алда талай жеңіс барына сенеді. Стрелял сегодня впервые, ощущения просто, эмоции переполняют, очень понравилось соревнование, это дух спортивный. Алғаш рет қолыма қару алдым, өзіме қатты ұнады. Ардагерлерге алғысым шексіз, бізді ұмытпай қатыстырып тұрады. Биыл Ұлы Отан соғысының 70 жылдығын атап өтеміз. Осындай шаралар патриоттық рухымызды көтеруге септігін тигізеді. Университетті аяқтаған соң әскер қатарында қызмет ететін болармын. Укрепляет дух, патриотизм. Сразу по окончанию в университет обязательно пойду, я служу, отдам свой долг своей стране, я служу в армии. Десантшы әскерилер де жастарға үлгі өнеге айтудан аянған емес. Елордада бәрінің басын қосатын әскери патриоттық клуб ашылды. Жақында осындай тағы бір мекеме бой көтермек. Одно из направлений у нас – привлечь молодежь. Привлечь молодежь, вот мы в этом году планируем здесь, в Астане, открыть еще один военно-спортивный клуб. Біз жастарды көптеп тартуды мақсат еттік. Жақында жас десантшы деген тағы бір клуб ашпақ ойымыз бар. 23-ші мектептің қабырғасында жастармен айналысып, оларды әскери мектепке баулуға дайынбыз. Тәжірибе бөлісіп, елімізден оқшауда өткен күндер жайлы айтып берсек пе дейміз. Міне сол Ауғанстан жеріндегі ұрыс қимылдары ұмыт болмасын деген ниетпен оны жастарға жеткізу біздің мақсат. Сейчас информация полная в этом, и мы пытаемся ее восполнить, донести до молодежи, чтобы все наше славное воинство было не забыто, из поколения передавалось поколение, чтилось. Биыл десантшылар мен ардагерлер түрлі деңгейдегі әскери патриоттық шара өткізуді жоспарлап қойған. 36-шы десанттық шабуылдаушы бригадасының командирлері де қалыс қалмаймыз дейді. Одан да сол ату жаттығулары мен ұрыс қимылдары сол тердің ішінде жүргізіле берсін деген тілегіміз бар.